Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Ақтөбеде мемлекет қаражатын жымқырған тағы бір шенеунік қамалды. Бұл жолы құрыққа ілінген мүйізі қарағайдай салық саласындағы басшы қызметкердің бірі болды. Елдан Күзеев Ақтөбе облыстық мемлекеттік кіріс департаментінде бірде бір бөлімді басқарды. Ол өзінің қызмет бабын пайдаланып, мемлекет қорына түсуі тиіс 100 миллионнан астам ақшаны талан-таражыға салған. Салық департаментінде осыдан 2-3 жыл бұрын әртүрлі басшылық қызметтер атқара жүріп, Елдан Күзеев бірнеше жалған кәсіпорын ашып алыпты. Сол жалған кәсіпорындар арқылы салық ретінде бюджет қоржынына түсуі тиіс мемлекеттік қаражатты оңды-солды ысырап етіп келген. Құжат бойынша рәсімделген кәсіпорындар шын мәнінде жұмыс істемеген, бірақ тиісті ақша сол кәсіпорындар арқылы оның қалтасына түсіп отырған. Алдын ала тергеу бойынша ол мемлекетке 110 миллион теңгеден астам ақша көлемінде шығын келтірген. Жауапты шенеуніктің үстінен жалған кәсіпкерлікпен айналысу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бір қызығы бұл шенеуніктің ісі депутат үйінен миллиардтан ақша табылған Өндіргеновтің қылмысымен қатар әшкереленді. Қазір тергеушілер бұл қылмыстардың бір-біріне қаншалықты қатысы бар жоқтығын нақты айта алмай отыр. Салық департаментінің бөлім басшысы бола тұра жалған кәсіпкерлікпен айналысты деген күдікпен ұсталған болатын. Орал қаласында жастарды жан жақты дамытуға ерекше көңіл бөлініп келеді. Бүгінде осы мақсатта жастар және оқушылар сарайы бой көтеріп жатыр. Жалпы аумағы 16 мың шаршы метрді құрайтын ғимаратта спортпен айналысып, өнердің түр-түрімен айналысуға мүмкіндік жасалатын болады. Қаражат қарашығанақ концерт ұйымының әлеуметтік аударымдарынан бөлінбек. Жастар және оқушылар сарайы деп аталатын бұл ғимараттың құрылысы 2015 жылдың сәуір айында басталған болатын. 2016 жылы аяқталуы тиіс. За счет средств КПОБВ начато строительство. Жобаның құны 2,8 миллиард теңгені құрайды. Оған КПОБВ компаниясы қаржы бөлді. Бұл сарайда спорттың түрлерімен, музыкамен, ғылыммен, жаратылыстануды зерттеумен айналысуға жағдай жасалады. Сондай-ақ сәулет өнеріне де машықтануға болады. Әсем сарай Мәскеу көшесінің бойынан орын тебетін болады. Қазір құрылыс жұмысының алғашқы кезеңі жүріп жатыр. Мердігерлердің айтуынша көрермендерге арналған 200 орындық сахналы залы мен жүзу бассейні болатын сарайдың өзіндік ерекшеліктері бар. Проект уникальный в архитектурном плане, уникальный. Жоба архитектуралық жағынан да, құрылысы жағынан да ерекше. Бұрын пионерлер үйі болушы еді ғой, қазір ондай жоқ. Ал осы ғимараттың салынуы жастардың бос уақыттарында спортпен, шығармашылықпен, сәнгерлікпен және басқа да пайдалы іспен айналысу үшін ыңғайлы жағдай туғызады. Бұл жобаның тағы бір қуантатын тұсы шағын болса да мұз айдыны салынбақ. Жұмыстың басталғанына жартай болды. Қазір іргетасы қаланып жатыр. Алдағы жылдың соңында тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Жастар және оқушылар сарайының құрылысы өте күрделі нысандарға жатады. Сондықтан оны тұрғызуға 20 ай уақыт жұмсалмақ. Осы уақыттың ішінде мұз айдыны, екі спорт манежі салынып, іске қосылатын мезетте бір ауданның ғана емес, бүкіл қала жастарын қабылдай алатын үйірмелер ашылады деп күтілуде. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Кравреев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Жетім көрсең жебей жүр. Батыс Қазақстан облысында әлеуметтік патронат жобасы іске қосылып жатыр. Бұл жаңа бастама балалар үйінің түлектері мен мүмкіндігі шектеулі балаларға үлкен өмірде қамқоршы болар жандарды іздейді. Қазіргі кезде білім басқармасымен құрастырылған бағдарлама ел ағаларымен бекітіліп, оны жүзеге асыру жолдары қарастырылуда. Әлеуметтік патронат деген кім? Бұл жөнінде алдағы бейнематериалда толығырақ. Әлеуметтік патронат дегеніміз жетістікке жеткен танымал немесе қалталы азаматтардың мемлекеттен өзге қамқоршысы жоқ балалар үйінің тәрбиеленушілері мен түлектеріне бағыт-бағдар сілтеп өмірге баулуына, мамандық таңдап жұмысқа орналасуына қол ұшын беріп, шарапаты мол қайырымдылық шарасына үндерін қосуы. Бүгінде осы жоба бойынша кәсіпорын басшыларына балалар үйінің тәрбиеленушілері мен мүмкіндігі шектеулі жасөспірімдерді қамқорлыққа алу туралы ұсыныс жіберілуде. Основная цель этого комплексного плана это, конечно, создание социальных. Негізгі мақсатымыз осы санаттағы балалардың болашағына кепілдік беру. Жетім балаларға өз еріктерімен, ал қамқорлықтағы балаларға қамқоршысының рұқсатымен, сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі балаларға әлеуметтік патронаттарды табамыз. Ал олар бір баланы өз қамқорлықтарына алып, қолдау көрсетіп, өмірлеріне араласатын болады. Осылайша балалар аяқтарынан тұрып кеткенше патронаттық тәрбие берушінің назарында болмақ.
Бағдарлама Батыс Қазақстан облысының білім басқармасымен құрастырылған және мәслихат сессиясында ел ағалары тарапынан қолдау тапқан. Облыстық балалар үйінің директоры Раиса Наурызова бұл игі бастама түлектердің дұрыс жол таңдап, өз өмірін қалыптастыруы үшін маңызды деп санайды. Біздің балдарға бір көптен күткен бір алан сыйы деп есептейміз, өйткені мына жүрегі мейірімді, сондай өздері сондай жақсы көзқарасы менен біздің балдарға қарайтын азаматтар бар. Және де сол мына шықпастан бұрын да біздерге келіп осында балдарды мысалы сөйтіп сөйлесіп көмектесіп жүреді. Мысалы біздерде бір жас жігіт бар, Аманғалиев Ахат Ахметович. Сол бірнеше жылдан бері бір топта алып, мына Никита келіп отыр қазір, өзі айтар. Сол кісі келіп, сол балдармен мерекелерді өткізіп, өзінің несіне апарып, мекемесіне. Сол бос уақытта, демалыста сол балдармен жұмыс жасайды. Отбасы жылуын күтіп, көздері жәутеңдеген балалар үйінің тәрбиеленушілері де жақсы өмір сүруге ұмтылады. Бірақ олардың балалық шақта құрған арман мақсаттарына жету жолында үлкен өмірде талай кедергілер кездесері хақ. Осындай қиын сәтте жанынан табылып, қамқор болар адамның болуы әрине керемет дүние болары сөзсіз. Болашақта арманым әнші болу. Мен кішкентай кезімнен бастап ән айтамын. Менде арманым әнші болу, яғни звукорежиссер болу. Мен арман массажист болғым келеді. Бір жетімнің басынан сипасан 40 періште күліп тұрады. Бұл бағдарлама жетімін жылатпаған қазақ үшін жат бола қоймасы анық. Сондықтан облыстық білім басқармасы жанынан құрылған жұмыс тобы бағдарламаны орындау үшін әлеуметтік патронат болар ізгі жандарды іздеп, қамқорлыққа берілер балалардың тізімін құрастырып жатыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Бүгін Орал қаласында аман саулық қоғамдық қоры мен Біріккен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасының қолдауымен есірткі тұтынушыларды сүйемелдейтін емдеу мәселелері бойынша қоғамдық тыңдаулар оздырылды. Бас қосу барысында өлкеміздегі медицина саласының мамандары оның алдын алу мақсатында жүргізілу керек жұмыстарын ортаға салып, есірткіден арылу жолына арналған жаңа әдістердің қолданылу деген талқылады. Бас қосу барысында анықталғандай, қазіргі кезде Қазақстанда инъекциялық есірткілерді тұтынатындардың ресми тіркелгені 20 мың адам болса, тіркелмегені қаншама деген сұрақ ойға еріксіз келеді. Олар опиодиттерді және басқа да ілеспе психоактивті есірткілерді тұтынатындар. Әрине, бұл дерт біздің қоғамға аса қауіпті екені сөзсіз. Өйткені тек біздің өңірімізде ғана ВИЧ инфекциясына шалдыққан адамдардың саны 322-ге жеткен. Сегодня речь пойдет о заместительной терапии. Зиянды төмендету тәсілі адамның есірткілерді толықтай бас тарту әрекетіне тырысуының маңыздығын жоймайды. Бірақ есірткілерді тұтынушылардың көпшілігі үшін бұл мақсатқа қол жеткізу аса ұзақ уақыт алатындығын түсінеді және мойындайды. Мұндай кезде вирустардың ең алдымен АИВ және гепатиттердің берілуі, сондай ақ басқа аурулардың таралу тәуекелділігі өте жоғары болады. Шаһарымызда Саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының шеңберінде есірткіден тәуелділікті жою үшін инновациялық тәсілдерді, нақтырақ айтқанда метадонды пайдалану мен опиодиттік орынбасу терапиясы жүргізіледі. Мәселен, Татьяна Хмарская 2 жылдан бері героиннің тәуелділігін жою үшін метадонды қабылдап келеді. Кейіпкеріміздің айтуынша, бұл тәсіл өте тиімді, әрі ол есірткі сынды адам ағзасын қинамайтын көрінеді. С 2007 года употребляла наркотики. Мен 2007 жылдан бері героин есірткісіне тәуелді болған едім. Кейін екі мәрте сотталып атана құқығынан айырылдым. Осыдан 2 жыл бұрын метадонды қабылдап, денсаулығымды қалыпқа келтірдім. Барлық тәуелділікті жойдым. Метадон өте пайдалы және есірткіге мүлдем ұқсамайды. Қазір міне осы жаңа әдістің арқасында жұмысқа орналасып, өмірімді жақсартып жатырмын. Естеріңізде болса, осыдан бірер жыл бұрын опиоидтік орынбасу терапиясына қатысты жағымсыз көзқарастар қалыптасқанды, нашақорды есірткімен емдеудің дұрыстығы жоқ дегендей, алайда соңғы 2 жылда бұл тәсілдің оңтайлы көрсеткіші көрінуде. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында инъекциялық есірткілерді тұтынатындардың ресми тіркелуі 600-дей адам болса, адам иммундық тапшылық вирусының өсуі динамикасы 96 жылда бері 500-дей адамға құрап отыр. Енді жаңағы айтылғандай, бұның өсімі дейтін 3-4 есе болуға мүмкін деп.
Опиоидтік орынбасу терапиясымен ем қабылдап жүрген азаматтардың айтуынша, олардың қатарының нық көбеюіне кейбір заңнамалар кедергі келтіруде. Соның бірі емделген жағдайда жүргізуші куәлігінен айыру мәселесі. Бәлкім осындай қоғамдық тыңдаулардың арқасында болашақта біз бұл әлем дертінің көзін жоюға мүмкіндік алуымыз ықтимал. Саид Басар, Манарбек Кошалиев, Рустам Жамашев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандық пен көріскенше.